Мағжан, өй! Өй, Мағжан! Мағжан базар жаққа кетпеді ғой, ата, ұмытып қалдыңыз ба? О, құдай, ұмытып қалыппын ғой әлі. Кемпірі келетін болғасын, атамыздың жүрегі лүпілдеп, ой, онға, санасы санға кетіп отырғады ғой. Қайран, махаббат десеңші. Ой, қойсаңдар шос. Адам деген не болса, соны сөйлей береді екен ғой өзді. Ұят деген, имену деген болмай ма екен, енді мына. Осы апаларың сағынсам, оның несі айып? Екі күн емес, екі апта емес. Екі жарым жыл болды кемпірсінде өмір сүргеніме. Өздеріңнің бастарыңа түскенде көрермін қандай болатындарын. Сағындым сені, сағындым ерекем. Түнгі мерекеден кейін екеуіңді шаршап отырсыңдар ма? Ұятты бағдарлама басталды. Астана деген сұмдық қой. Масқара. Мен жоқта мына жердің барлығы өзгеріліп кетті ғой, құдай ау. Апам келді. Ата мінекей, Астанадан армандаған сағынған кемпіріңіз келді. Қарсы алыңыз. Шал. Кемпір ол. Шал. Мынаны қара. Бармысың ол. Соғыс көрген бетіңнен, анау Астана көрген ерніммен бір сүйейін бері келеді. Ой, қызықсың, ой түбе. Келенді бері. Өзіңді немене кейіп алғасын, құдай ау. Үсті басың деп оқып өткен. Ой, үсті басымдағы шаруың не айнадайды? Кел, болды енді, кел, бері кел. Бергесеші, әй, мынау жабайы болып кеткеннен сау ма ей мынау? Ұят емес, ұят емес, ұят емес. Алтынды отыршы, құдай, ұйбай. Әй, сүйсем мен өзімнің жеке меншік шалымды сүйемін. Біздің көріспегенімізге 825 күн, 825 түн болды ғой. Ай, бұрмай деген. Оу, майран махаббат, 825 күн. Түн апамыз, атамызды аңсап сағынып жүргенек. Апа, шалыңызды сағынып бізді ұмытып кеткен жоқсыз ба? Ой, алтыным сол жанып. Ой, бай, ұмытыңқырап кеттің ғой. Қалдарың қалай, жақсы ма? Апа, енді біздің ауылдың шалдары үйіндегі мұржың-тұржың кемпірлерін месін бе? Барлығы сізге ғашық болатын шығар? Әй, өз аталарын қызғанып, жеті сайын таяқ жеп жүрмесем жарар еді. Бүй, келін. Мұналарда келші, алып баранау, төргейгі алып бар. Туу, апа, Астананың дүкенінің барлығын көшіріп алып келгенсіз ба? Баршылық бар, бар, бар. Әй, сен кемпір осы Астанадан басқа бір шалтауы алып, менің басымды қатырып, алдап кетуге келіп отырғанынан сау мұсың? Мұна үстіңдегі кеймінде мағамламай отыр сен. Әй, ақыл байау. Сен шынымен ақ мені қызғанып отырсың ба? Апа, осы атам шынымен ақ сізді қызғанып отыр. Ия, оны біз бәріміз байқалып отырмыз ғой. Оның үстіне ақ үстіне састып, тағы бір деген жағып алыпты деп. Әй, французский дұқи. $50 болады деп балаларым алып берді. Немене саған ұнамай мейін мен ауа? Ата, әтір сасымайды, әтір аңқиды. Апам оны сіз үшін жағып алған ғой? Туу, осы деп өтір бекеңіз ұрсып қалмасаңыздар болар еді. Одан да мен сіздерге сағыныш, махаббат жайында бір ән орындап берейінші. Әй, ақылбай, қойса шенді бұртаңдай бермей енді, болды ғой енді. Сенде қойшы, айналай, тегін емес, сенің осы құтыруыңа қарағанда сол арқаның бір жақ шалдарын тауып алғансың құл. Көзіңнен жалым
Мен едім. Мен үйренбей жүргенде еңсесі биік ер едім. Әкең қайда? Көрінбейді ғой? Көрне. Көзге шүйіл болғанша аңсатып, сағынтып жүрмей ме? Биылғы жылдың жер салығын олар әлі төлеген жоқ. Төлемесе өте қиын болады. Айт әкешіңе. Бұл неген күрделі өмір еді. Не болды саған түңіліп? Маман ұрысты ма? Бірдеңені өзің бүлдірдің бе? Баланың сөзін айтпаңызшы. Мен биыл үйлене алсам қалай болар екен деп ойлап отырмын. Үйлену биыл? Бауырым, тым ертерек емес пе? Келін қай жақтан? Орыш көшедегі Тоқашбайдың үлкен қызы. Қалай өз? Әдемі ма? Міне, біздің ауданда ондай сұлу, ондай әдемі қыз жоқ. Жасы нешеде? Сен мен жасты ма? Мен жасты мұрын боқтарды қайтем. Оданда ақылы кірген, мұй көп, үлкен қыздар жақсы. Хей, шырағым ол жасы нешеде ол қыздың? 18-де. Саған апа болып жүрмей ме? Сейфуллин, қайтесің? Мағжан жас бала емес. Оңды солын танып қалған ат бала азамат. Солай емес пе, Нұреке? Мұқасан, сен кейде өте ақылды көрінесің. Қане көзіңді көрсетші. Міне, көр қой. Мұйын көп қой, мұна мұйын мен. Мұна олды неғып жүрсің? Сендерің миларың осы көздеріңе кіріп тұрады кене. Сендерді сөйлесіндер ау. Мәке, той қашан? Жақында құда түсуге жібереміз. Ар жағын көреміз ғой. Мағжан, сен мынау қарындасыңа қарап жүр. Ешкім тиіспесін. Жұлдыз әдемі қыз ғой. Қабілі бұл қоқ болған ма сізге? Жаным өші. Мен үшін сенен сүйкімді, сенен әдемі адам жоқ болған. Сақ жарасып тұр өзіңе үлбіреген еріндер балбырайды қою қара түндерде шаштарым көрінбеді жалт-жұлт еткен сенің бейне жарық берген екен тәңірім сұлулықты өзіңе айдан аппағымың жарқын
қараған. Бота қара көздер қандай жанды іздер, бір көргеннен әр бір жанды таң қалдырған. Сүйкімді қылығын нәзік еркелеген, жүрекке қан жүгіртіп толғандырды. Теңіздей тасыдым көргенімше асығып, елім қағып көңілім жолдан орды. Ақылың мінезіңе сай екен күлгенің, тал бойымды ел жүреді қоңыр даусың. Табиғаттар туысып адамның сұлуысы, әнім жетпес сен туралы айта берсем. Сүйкімді қылығын нәзік еркелегенім, жүрекке қан жүгіртіп толғандырды. Теңіздей тасыдым көргенімше асығым, елен қағып көңілім жолдан орды. Көріп отырсыздар ма? Көре беріңіздер. Бала, кемпіріміз келіп үйдің берекесі де кірік балды. Жөнде сұрас алмай жатырмыз. Ана құдағиларың аман есен ба әйтеуір? Құдайға шүкір. Балалар жақсы ма әйтеуір? Аман есен, күйлі қуатты ғой аман есен. Чайын құрыйы, кемпір чайын. Қараңыздаршы, мына өлең қалай екен. Жаңа ғана жаздым. Тоқтарбайдың жылқысы бір сиырды тепкен бе? Солтүстіктің ауасы бізге келіп жеткен бе? Ақылбай ата, айтыңыз шыныңызды халыққа. Кемпіріңіз жасарып сұлу болып кеткен бе? Сендер, бұла, ауыздарыңды бағып сөйлесеңдер, сөй бәрің мені мазақ қыл. Амантай қажы келіп отырмын да. Кәне, қажеке, шай алып отырмыз. Ой, рахмет, рахмет. Қалай аман есен бала шағаларың күйі қуатты ма? Ойбай, мен анау астанада отырып, сізді анда санды телевизордан көріп, Амантай қажы анау ағаштың басына ұранын айтып, аман есен жүрген ғой деп қуанып та қалам ғой. Ой, пырмай, анау 30 метр ағаштың басына бірақ минутты шығатын көрінесің. Құдай оны шығып ана қазақтың ұранын сөз жерге қоятын көрінесің. Оны қайдан үйрендің әкем ау? Әлгенде Астанада да бар ғой. Ағаштар деген толып жатыр. Соларға ұран іліп кетпейсің бе? Жоспарымызда бар. Мен оны өзі мына ту көтеріп, Алланың бұйрығымен, оның аямымен, мен бұны бірінші ұлы пайғамбар Мұхаммед саламнан үйренгенбіз. Мына Меккеде Жабал Нұр деген тау бар. 1 километр жоғарғы. Жыл сайын Мұхаммед саламнан пайғамбарымыз бір ай бір өзі көтеріліп, сол жерде бірінші аят Құрандар түскен. Ой Аллай. Қадір түні міне, ля иляха илляллах қадір түні, содан басталған. Мен өзі негізгі аяммен жүріп, сондықтан туы Құдай қаласы Алланың бұйырған туы, аттан Қазақстанның туы, ол тоғыз жұлдыз ай, тоғыз деген
тоғыз айда тоғыз күнде жаңа өмір келеді. Мынау енді сіз қазақтың қаһарманы Робин Гудысыз ғой. Сізге мынау енді халықтың қаһарманы деген бір атақ бермей ме? Ой, Аллаху Акбар. Мен өзім Алла Тағаланың өзі бірінші құлым деп санаймын. Бір кішкентай таза құлы. Маған Алла Тағала барлығын беріп отыр. Осы мың шүкір, мың тоба. Осы Алла Тағала осы бергенін алып қоймаса болды. Мәселен, мен төрт рет Меккеге бардым Алланың беруін орындап. 93 жыл екінші рет барғанда маған Меккеде төрт көп үй беріп қажылыққа. Патшаның киімін кигізіп. И алтын жатқан қылыш берді. Ондай абыройға Қазақстанда бір мұсылман, Түркістан елдері мұсылман ие болмаған. Сондықтан бұдан артық әр абырой атақ болмайды. Исламда Алланың мен құлымын деп отырмын ғой. Кішкентай бір таза құлымын деп. Қажеке дейім, мені мына кемпірімді айтсаңызшы, ана Астанаға барам деп әлгі сабырменен дейін ба, сондай болып кетіпті өзі. Әлгі киімін қарасаңызшы, жастардың киімін киіп алыпты. Әй, қайдағы жастардікі айналайын. Өзіңе жарасады деп міне, балаларым сатып деп. Е, құдай, үстіне әлгі аңқытып әтір жағып алып састып. Ой, әй, әтір сасымайды. Жаңа айтты ғой ана қыздар. Әтір мүңкиді. Анау үлкен кісінің алдында мәдениетті сөйлеу керек қой. Құдай ау намыстан. Қажеке, осы айтыңызшы, мынау әлгі пайғамбар жасынан асқан адамдардың осы үстіне не болса соны киіп жоқ іс сеп жүргені дұрыс па, жоқ бұрыс па? Өзі қазір мына бұл шетелден, Еуропадан, Америкадан келген мода ғой. Біздің мына ескі аналарымыз, әжелеріміз қандай жақсы киінетін еді. Енді бүгін жаңа пайғамбардың жасынан келгенмен де сізге өзі бір жақсы көрінетіндігі шығар қазір. Сондай бір нелер бар ғой өзі. Мен оны өзім онша қолдамаймын, бірақ бұл ақ пейілді адам болса керек деп отырмын. Мейманда отырғаннан кейін, а? Ақылбай аға, сізде өзі байқайын ма, әйеліңізді жақсы қарайсыз ба деп қалды мен. Ойбай ау, өзі екі жарым жылдан кейін мінекей көріп отырғаным болса. Амантай қажы, енді мынау біздер бәріміз бүкіл ауыл болып, сізге бір жас тоқалды іздеп жатсақ, сіз өзіңіз бізден жасырып бір үйленіп қойған жоқсыз ба? Ой, бар, бұйырса біз оны көреміз енді. Менің мына нағашыларым, жиендерім ауылда бәрі іздеп жатыр. Бірақ бұны айту оңай екен, Ақылбай аға. Одан енді, міне енді бұл жаңалық бір жақсылық болсын деген менде ниет бар. Үйдегі бәйбіше бұйырса, Күлара деген қазақты қызы рұқсат берген. Шариатта өзі бірінші әйелін рұқсат беру керек қой. Соны ол енді жаңа менің бәйбішем маған көрсет дейді. Сол бұйырса. Көрейін деп. Алайын. Мен айтып сені өзің тауып берейін алайын. Енді мына ауылдан бұйырса бауырларым көрсетейік. Ал бірақ мен айтқаным айтқанына қайтпаймын. Бұйырса енді бір емес тоқал бір екі үшеуін алсақ па деп отырмын. Қажеке, осы кейбіреу шалдар кемпірін қызғанады. Ал енді жас тоқал алған сіздерге қалай болады екен дегенім ғой. Мені келемеш деп отыр. Қалбайдың бәйбішесі ол ата бабамыздан қалған үлкен ұлы дәстүр. Менің әжем мына Қабанбайдың шөбересі Ереже әжем марқұм иманды болғыр. Өте зор көріпкел әжеміз еді. 17-сінде менің бабам Асылбек атама шыққан. Менің анам Құлтымас, жеті ұл туған анам міне. Айтатын еді, әй осы балаларым аман болсын, қыздар табылады деп. Ойбай, сізден. Оның бәрі осы мені шақырып тұрған дәрі уақыттар. Бұйырса, оны неге біз қайтамыз? Амантай қажау. Парламентте қазір соған өзі көшу керек, заң алу керек. Бар мұсылман елдерінде сондай шариат заңы бар. Ақылбайды үгіттей бермеңіз. Жоқ, Ақылбай көкем жараса, баяғы 80-бай, 90-бай бұйырса, несі бар? Мына кемпір, сен сонда не мына жаңағы Астанада жүрген дос, жаңағы атыр суын жеп жүрдің ба? Ойбай, 80 несі бар екен? Мынау еңбектің азабын көріп, енді қартайғанда мәдениеттің, анау зейнеттің рахатын көрсе несі бар, Құдай ау? Міне ауылдың тауқыметімен жүріп, тіпті өзіміздің адам екенімізді де, әйел екенімізді де білмей қалыппыз ғой. Кемпір болса да үйден шыға қалса айтар, мүмкін сен анау әлгі Астананың қырма шақал салды, әлгі
шалдарымен кинауға да барған шығарсың. Ойбай, Құдай ай, ешқайсысы шақырған жоқ, қойшы айнадай. Шақырса бара, а жарайды енді, шақырған жоқ, қойшы. Ай, бірақ бар ғой, ә? Анау әлгі өзіміздің біраз құдағыларымен ресторанға барып билеп жүрдік, оның несін жасырамыз. Міне, көрдіңіз бе? Мүмкін ана Шерхан Мұртазамен билеген шығарсың сонда. Көтік, масқара билеген несі? Оның менен де жас, әйелі бар. Менің бейімді қайсын, қойшы қайдығын айтпай. Байқаймын көптен бері мына қамшы тимегені білініп ақтыр. Қажеке осы кемпірін аздап сабап алғандар бірден дозаққа түсе мүмкін. Жоғалды бұл мәселені басқалайға шешуге бола ма? Әй, Ақылбай, әйелге қол көтерген кісіні Құдайда ұнатпайды ғой, өзіңіз білесіз ғой. Қажеке, сіз қалай қарайсыз оған? Мына ислам шариғат әйелге өте қатал қарайды. Әйел, әйелдің табиғатына да, бірақ ананы исламда зор құрметтейді, ананы. Сөз бар ма? Енді сізге ол әйел есебінде өзіңізге енді ол енді мына ерлі зайыптың арасына түсуге де болмайды қажығада. Бірақ енді ол кісі оны ондай жаманға бармас деп отыр. Жарайды енді қажеке, бәрін айтты, бірін айт, оны айтамын. Шай алып отыр. Мына әлгі қазір де өзіңді әкімдердің де біраз таниды. Министрлер де өзіңізді таниды білесіз. Иә. Мына әлгі саясаттан да хабарыңыз бар ғой енді. Сізді осы неге мына Арабияға жаңағы елші қылып жібермейді? Сол жаққа мына енді жаңағы ағаштың басына қашан көрмелей келесіз? Сол саясаттың да бір биігіне көрмеліп көрмейсіз бе? Егер сол жаққа бара қалсаңыз, мынау қажылыққа баратын кісілердің де жағдайы бізде жақсарып, жақсы шешілер ме еді? Бұйырса Аллада бұйрық болса Саудияға, ол жақта мені өте сыйлайды мұсылмандар. Бұйырса барамыз. Мен енді бірақ жұмыс сұрап біреуден әйтпесе маған бір нәрсе беріңдер деп мен ішімде осы 17 жыл намазға отырдым, сұраған жоқпын. Бірақ әртүрлі жігіттер мені қолдап тұрады. Әйеліме үйде не сен тұрасың, не мен тұрам деген. Малғорауда тұрып жатырмын. Ештеңе жоқ. Дүйсен хан, айтшы сенің атың неге Дүйсен хан? Нұрлан ау, оны мен қайдан білейін, оны апам біледі. Бәлкім Дүйсен бүгіні туылған шығарсың. Жоқ, мен жексен бүгін толғам. Неге десеңіз, жексен бүгін апам базарға бара жатып толғатып, дүниеге мен келіппін. Жексен бүгін туылсаң, неге атың Дүйсен хан? Нұрлан қызысың сен. Мен сонда жексен хан қой керекпін. Ондай ат естісем шашым түсіп қалады. Жексен хан болмаса да Базарбек, Базархан деп айтуға болады ғой. Мен әйел алсам, әйелім ұл туса, атын Толдырхан болмаса Бақысқан деп қойырым. Жігіттер осы мен сендер түсінбейм. Қазақшалап былай теңгебай деп қоймайсыңдар ма? Не ол шетелдің ақшасын ат қылып? Ұят емес пе? Балам 20-ға келгенше теңгенің құны 100-200 есе түсіп кетсе ұят болмай ма сосын? Солай емес пе сөзі? Сендер ат қоюды білмейсіңдер. Менің әйелім егер ұл туса, атын демократ бай деп қоямын. Ай, егер қыз туып қалсаң да демократ күл деп қоясың ба? Саясат ол жігіттердің ісі, Нұрлан. Қыз туса атын Амангүл деп қоямын. Амангүл? Неге? Аман болсын дейсіз ғой. Кім баласында басқа тілек тілесің? Мен оны Амантай қасы сияқты мықты тау мен тасқа, ағаш пен бағанаға өрмелеп шыға беретіндей өжет, қажырлы қайтпайтын адам болса деймін. Айтқанда егер сол кісі келе қалса, өзімді де мына туған туысымды да түкіртіп алсам ба деймін. Онда бүгін отбасыңызбен ағаш өрмелеп альпинист болып кететін шығарсыздар. Жалпы өз атым өзіме ұнайды. Осы балалық шағымды қайтадан бастасам, дәл осы атымды алып, дәл осылай өмірімді жүргізер едім. Мәке, онда балалық кезде бір еске түсірмейміз ба? Әрине. Бізді өте ақылды жігіттер екен деп ойлап қалсын. Қарағым, өткенімді мен десін ме аламам?
шыбық, шапқан жерім шаң шығып, еркін өскен желді ескен дара кезім ай. Кеттім сенен қолызып, өзбеймін қорығып, бала кездің жау дүреген қара көзім ай. Қамы киіп тіршілікте қамы қуар, тәтті күннің бәрі дағы болды ма. Өздеріңмен ақыл салып алыс сәтке, құмарымнан шығар медім бір жүріп. Өздеріңмен ақыл салып алыс сәтке, құмарымнан шығар медім бір жүріп. Хей, бала кезім ай, шаршамаған дала кезі бай. Мінген аттым тал шығып, шапқан жерім шаң шығып, еркін өскен желді ескен дара кезім ай. Кеттім сенен қолызып, өзбеймін қорығып, бала кездің жау дүреген қара көзім ай. Шапқан жерім шаң шығып, еркін өскен желді ескен дара кезім ай. Кеттім сенен қолызып, өзбеймін қорығып, бала кездің жау дүреген қара көзім ай. Неге сонша қарадың, көрерменім? Көріп тұрсың, көзімнің көгергенін. Шалау, ашуыңды бассаш. 825 күн, 825 түн сені күндіз түні ойлап, сондағы естейін дегенім осы ма? Ой, ой, шайналайын, 825 күн емес, 827 күн болатын. Мен де санап жүрмін ғой. Ой, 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 шалым, ау. Сен де мені күні-түні ойлап жүр екенсің ғой, ә? Онда неге үстіңе әтір себесің? Мен немен ақымақ деп ойлайсың ғой деймін. Ой, Құдай-ай, әтір сепсем сонау Астанадан шалыма жағыну үшін, яғни саған жағыну үшін сеуіп келдім емес пе, Құдай? Шерхан Мұртаза, мен шынымен билеген жоқсың ба? Жоқ дедім ғой, жоқ қой шенді қайта-қайта. Ұзақпай қараманып пенші. Ой, бұл. Әлгі тағы да парламентте қандай чал депутаттар береді. Әлгі Астананың алаңында тұрамыз дегеннің көйін әйтеуір күні-түні небір ойлар келіп шығады екен есіңе. Төріңнің көрің жақын кезде қайғайдағыны сөйлей береді кезім осы сенде. Апа, әкеңіз шайды мен құяй. Құя қояйын, алай. Шай алыңыз, апа. Ата. Саламатсыздар ма? Атамына кемпіріңіз келіп көзайым боласыз ба? Көзайым болып мына. Сол Астананың оқиғаларына әңгімелеп отырмыз бағанадан бер. Шай алды. Шайында суып қатты ғой келінім. Әй, шалау, мұны келінің шаруасына араласпай отырсаңшы, мен жоқта тіпті тәртібің өзгерілік біткен екен. Мұны дастархан деген әйелдің ісі ғой. Қапас шырағым, атенең бар ма? Атенем қайтыс болған.
бірақ өзімнің Асқартаудай әкем бар, анам бар, Құдайға шүкір. Әкем 83-ке келді бұйыл. Жақсы болған екен. 12 баланың әкесі мен үлкен баласымын. Содан әлі күнге дейін сол әкемнің деген жаңағы көз жанары әлі жарқ етіп кетпеген, әлі көз жанарынан айырылмаған. Тыңда. Иә. Сонда қыз келіншектер көрсе бір әдемі сұлу, осы ана көз деген жарқ ете қалады. Әне. Апам мен атам бірін-бірі қызғанып жүріпті. Оның үстіне 825 күн бойы жиналып қалған мәселелерін шешіп жатыр. Масқара. 825 күн. 827 күн екен ғой, Құдай ау. Мен әлгі пойыздағы кетіп бара жатқан күнімді санамаппын. Қапаш апай, өзіңіз кемпір, жарыңыз шал болуға әлі ерте ғой, бірақ немерелеріңіз пайда болса, оған дайынсыз ба? Бұл туралы ойланасыз ба? Құдайға шүкір, менің немерем бар. Мен биыл сол немеремді бірінші сыныпқа, мектепке апарып, бірінші сыныпқа шығарып салдым өзім. Сондықтан Құдайға шүкір, мен дағы осы кемпір шалдың мына өкшесін басып келе жатқан сияқтымын. Ой, Құдай ай. Шалай, болды енді, қой, өкпең басылды ма? Басылуым басылды ғой. Бірақ ана әлгі Шерхан Мұртаза мен билеме дегеніңе мен сол сенің кіремей отырмын. Ей, қой, билегенім жоқ деймін. Қойса шенді. Мынау әтіріңді бала менің мұрным үйренді ма, жаман емес сияқты дейсің. Әй, француз дейді ұқи. $50 тұрады, саған ұнады ма? Киіміңді әдемі көрінді бастап, жазған маған да бір киім ала салсам қайтетіне. Ана Құданың тойынан қалған керемет айырқалпақ. Соны алып келдім. Сонан кейін бір керемет оп ұзын әдемі шапан. Соны алып келдім. Мына кісілер қоймай қойды ғой. Ал, Қапаш апай, жас шыбайлар үшін бір әнді орындап жіберіңіз. Келін де қалжың дайын. Мен енді мына атам мен апамның жастық шағын бір естеріне түсірейін. Әттең өткен әлгі қайран 25 деген бір қазақтың керемет үлкен бір ұғымы бар ғой. Сол 25-терін бір есіне түсірейін. Сонай. Сауған мен жалғыз сыйыр әркіт болмас. Өнерің бойға біткен әркіп болмас. Мысалы әрінәр сенің бәрі сондай. Қарқылдап қара қарға бүркіт болмасың. Ахау заман, қош боламаны 25. Қайта айналып келмес саған. Болған менен түлкі болмас. Ойнақтап сыйрыр көп жылқы болмас. Майсалы әрінәр сенің бәрі сондай. Ағашқа саясы жоқ бұл қонбасы. Ахау заман, қош боламаны 25. Қайта айналып келмес саған. Жабыдан жүйрік шықпас баптаған мен. Жаманнан асыл шықпас мәқтаған мен. Ителгі қайырсаң да
түлк алмайды. Алтындап төмәғасын баптаған мен. Ахау, ахау заман, қош боламаны жиырма бес. Қайтайын алып келмес саған. Арыстаннан тышқан артық, мейірімсіз жаман достан дұшпан артық. Қолына кей жаманның алтын түссе, қадірін біле алмайды мыстан артық. Ахау, ахау заман, қош боламаны жиырма бес. Қайтайын алып келмес саған. Ахау, ахау заман, қош боламаны жиырма бес. Қайтайын алып келмес маған. Бәрекелді айналайын. Осымен ұятты бағдарламамыздың ең соңғы саны аяқталды. Басқа бағдарламада көріскенше күн жақсы болсын ағайын. Кемпіров дейін. Мұра. Сүнді мені көргенің рас ба?